әлем қауымдастыққа таныту үшін Қазақстан билігінің немесе сол билікте жүрген аталмыш жаңа бір топ адамдардың Қытай қазағына жасаған көмегі болды. Егер сайрауыл оқиғасы сағыздай созбағанда, Серікжан тұтқындамағанда, бұл әлемдік қауымдастықтың назарын осыншалық деңгейде аудармауы мүмкін еді. Осыншалық деңгейде аудармауы мүмкін еді. Жақсы болды. Мен тұтқындалғаным үшін қуанамын тіпті. Себебі өзімді екі ай түрмеге отырғызу арқылы мен тағы бұл мәселені әлемдік деңгейге көтеруіме бір себеп болды. Сондықтан менің мақсатым не? Мен өзі тұтқындағанымды мен балтыр білдім. Балтыр білдім. Сондықтан бүкіл келген шетелдік тілшілердің нөмірін бүкіл ата жұрттың жігіттеріне бір ақ таратып тастайды. Содан жігіттер айтады, ей, бұл нөмір деген керек, біз ағылшынша білмейміз ғой дейді. Мен айтам, бір күн келеді, сол кезде біз бір ауыз сөз сөйлеуге шамамыз жетпей қалатын күн болады. Сол кезде сендер бір рет қағазға қазақша жазып алып, оны 1000 теңге төлеп аудартып, осы нөмірге жіберіп бересіңдер деп тұрған. Мен сол күнді білдім, өстіп ұсталатынымды білдім, өстіп сөйлеу құқығымнан бас етілгеннен айырылатынымды білдім. Сөйтіп өзімнің атыма келген қыздар мен жігіттерге сөйтіп үйреттім қалай күрес жасау. Тәрбиелі. Біз ағылшынша білмейміз ғой. Ағылшынша білмегенде де емес пе? Тек жүрегің әділет болса болды. Не болғанын, қандай сұмдық болып жатқанын қазақша жазды. 1000 ақ теңге аудармамен аударып әлемге жеткізіп отырасыңдар. Міне. Халықты түсіруге болады. Жарайды. Сондықтан бұл жерде жаңағы олардың есебінен Құдайдың есебінің артық болғандығы, олардың айласынан, жоспарынан Құдайдың жоспарының артық шыққан оқиғасы деп айтуға болады. Сайрауылды сағызша созып, Сайрауылдың сотына аймандарластырғысы келмей, тіпті Сайрауылды Қытайға жібермек болған жоспар болды. Мен февральдың 22-ші күні менің баяндамам болды, сол оқиға үлкен жоспардың тасталқанын шығарды. Себебі мен сұмдық ақпарат Сайрауылды Қытайға қайтармақшы болдым. Ол ақпарат Пекинде тұратын америкалық журналисттің Пекиндегі қытайлық журналист досы, Шыңжаңдағы журналист досы, Шыңжаң ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысының аузынан естідім. Мен ертесі келемін де оны жариялап тастадым. Міне, сөйтсек ол план былай екен. План былай жарияланды ғой уже февральдың 20-ма 22-сі жарияланды ол. Екі ақпан күнінде. Сайрауыл Қытайға барады. Бірнеше сол өзінің жергілікті басшылары сотталған, уже сотталып болған. Сосын Сайрауыл барып, иә, бәрі жақсы, бәрі дұрыс дейді. Күйеуін айтады, мә, пенсияны дейді. Сонымен бүкіл қазақ түрмеде, бірақ әнекеліктер шайқақта екі ортада жүреді екен. Келіп алып, Қытай жақсы, бәрі дұрыс дейді. Сөйтіп Сайрауылдың өз аузымен Қытайда бәрі жақсы, бәрі дұрыс деген сөзді айтқызу мақсаты жетті. Соған ымыраға келіп отырған. Мен соны жариялап тастаған күннің ертесі өң ұшып Сайрауылдың күйеуі кім еді? Уәлиіслам шауып келді. Сіз қайдан естідіңіз дейді. Менде де бір сұмдық ақпарат бар дейді. Сенің ақпаратыңды мен жариялаған ақпаратты түсім. Сіз айтыңыз дейді, мен жариялап болдым. Маған да сондай ақпарат деп өстіп жергілікті жерде дейді ана Сайрауылдың мекемесінде Сайрауыл жуырда келеді деп идеялық тәрбие басталып жатыр екен. Уәли айтады. Мақсат қалай? Сайрауылдың бүкіл 2018-тегі соты, онда Қытайда бір ауылда үш түрме бар, екі мың қазақ отыр деген сөзінің бәрін өзінің айтқан сөзін өзіне терістеді. Сайрауылмен уәлиді алтынмен аттап, күміспен күптеп, екі елдің ортасында жүргізіп қояды. Екі елдің достығының тірі уәлиді. Бірақ ана жерде 3 миллион қазақта иттің күнін көрсетеді. Және ол жерде қазақ айтады, ал міне қашып барған Қазақстанның несі деп дейді. Мен осы жоспарды естіген күннің ертесі жариялап тастадым. Ал бұл біреулерді ұнамай. Кімге ұнамай отырғанын өздеріңіз білесіздер.